22 наурызға қараған түні күн мен түн теңесіп, түркі тілдес елдердің барлығы наурыз мейрамын тойлап жатыр. Күн шуағы мен қар көбесінің тезірек сөгілуін күткен халық мерекені күні бұрын бастап кетті. Алматыда жылдан жылға наурыз мейрамының салтанаты артып келеді. Ән салып, би билеген өнерпаздарға қариялар ақ батасын берсе, әжерлер дәстүрлі ас дайындау тәсілдерін қыз-келіншектерге үйретті. Алып шаһардағы 8 аудан бір уақытта наурыз мейрамын атап өтті. Салауатты өмір салтын сергеткендер спорттық сайыстарда бақ сынады. Жастар арқан тартып, батпан көтерді. Балалар асықты теуіп, асығатып, доп теуіп мәре сәре. Мерекеге келген жұрт үшін киіз үйлер есігіні ашып, ақ дастархан жайылған. Келушілер тек наурыз көшеден дәм татып қана қоймай, түрлі ұлт өкілдерінің тағамдарынан ауыз тиді. Қасиетті жер ананың бусанып, жеті қат көк аспанның ашылып, ақ бауырсақ шашылып, елімізге қасиетті қазыналы жыл келіп атыр, ел халыққа бақ дәулет ізет абырой әкелсін деген ниетпенен барша қазақстандықтарды құттықтаймын.